шығарма көрермен жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы бүгінгі жұмысын бастайды. Бейсенбі баршамызға берекелі болсын. Эфир тізгінінде әдеттегідей Үмітжан Кенжетайқызы және мен Мөлдір Сағидолла. Сіздермен құрметті әлеумет қайта қауышқанымызға бізде қуаныштымыз. Я құрметті көрермен, баршаңызға қайырлы таң, атқан таңдарыңыз жақсылыққа толы болсын. Бүгін берекелі бейсенбі, баршаңызға сәтті күн тілейміз. Мөлдір, бүгін 22 желтоқсан, 22-12-22 әдемі дата деп жатыр. Сол себепті бүгінгі күндеріңізде керемет өтілуіңізге тілектеспіз. Негіз айтады ғой, сандар сөйлейді дейді. Бүгінгі таңда жалпы осы цифрлық технологияда қарыштаптан кетті, сонымен қатар осы жалпы айтып жатады ғой, енді қоғам арасында нумеролог деген мамандар жаңа маман иелері де қосылды арамызға. Жалпы өзің Үмітжан айтып өтсем, осындай сандық цифрларға өзің қаншалық сенесің? Ғажайыптарға сенуге тырысам, себебі біз өзіміз қалаған өмірді өзіміз құрамыз. Сол себепті барша жандарды осындай бір әдемі датада керемет күн өткізуге және әдемі күн өтуге жақындарыңызбен бірге болуға кеңес береміз. Құпия болмаса, сағат түнгі 00-ден кейін тілек тіледім бе? Шыны керек ондайдың бар екенін білмедім, алайда үнемі түзу жолда жүреміз ғой, үнемі барынша жақсы сөздер айтуға, жақсы тілектер айтуға тырысып жүремін. Сіз ше? Жалпы мен де я сенем, өйткені жаңа айтып өткендей, бүгінгі таңда мысалы нумеролог мамандары қарқын алып, иә, бүгінде көмекке қажет зәру жандармен жұмыс жасайды. Жалпы туған күні, айы, жылы деп бір өз тарапына мағлұматтар беріп жатады. Оның барлығы жайдан жай емес, негізі ол да бір ғылым ғой. Сонымен қатар бүгінгі күні көптеген жандар әсіресе қыздарына ұсыныс білдіретін күн, иә. Жалпы әсіресе кешкілі уақытта оны әлеуметтік желіден көптеп көреміз, ұсыныс жасайды. Сонымен қатар некелерін қиятын күн. Сонымен қатар енді жалпы қандай күн болмасын, баршаларыңызға тек қана сәттілікті тілейміз. Әр күндеріңіз арайлы, тек қана жақсы жаңалыққа толы болсын. Ал сонымен қатар Үмітжан, жаңа жылдың келуіне тура бір апта қалыпты. Осы ретте баршаларыңызға осы 2022 барыс жылын ойдағыдай аяқтап қорытындылауларыңызды тілейміз. Я осындай керемет күн үлкенмен жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы өз жұмысын бастады. Ендеше бізде қазір әсем ән болсын, кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Жаныңа салып сенің байқамаймын, сүйемін депті сені қайталаймын. Қасымда жүрген соң биіктігімді де көп байқамаймын. Соқтырса да қатал күндер ызғарын, қабағыңды маған мүлде бұзбадың. Жүзікпен емес біз, жүректерімізбен біргеміз жаным. Ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі. Ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесің. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер. Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде сен кеше гөр. Басымды да өзің түрге сүйреген, ешбір адам мені сендей сүймеген. Тілегім сол ғана, өмірлік біздерді бөлмесін деген. Ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі. Ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесім. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер. Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде. Ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі. Ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесім. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер. Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде сен кеше гөр.
La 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 Әуезді әнекейін бізде қабарымызды бастаймыз. Осы ретте бүгінгі біздің тақырып ел іші өнер кеніші деп аталады. Құрметті көрермендер, өздеріңізде байқаған боларсыздар. Біздің арнамызға, біздің аудандарымыздың өнерпаздары, талантты жандары жиі келеді. Осы ретте бүгін біздің арнамызға арнайы Шарбақты ауданының өнерпаздары келді. Ал құрметті меймандар, ордаға жайғасуларыңызды сұраймыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер біздің студиямызға. Қош келдіңіздер. Сіздерді көргенімізге қуанышты. Біз қалай жеттіңіздер, жол қалай? Жақсы. Өте жақсы жеттік. Бүгін ауа райы да тамаша болып тұр. Ауа райы да өте жақсы. Ал енді жайғасыңыздар. Отырғаныңыздар. Бүгінгі таңды бізбен отырғандарыңызға мыңда бір рет алғысымызды білдіреміз. Тілегімізді қабыл алып, бүгінгі студиямызға келіп отырғандарыңызға. Таныстырып өтсек, иә? Жалпы қалай, көңіліңіз жақсы ма? Жақсы, керемет. Гүлім Хабай, сонымен қатар Гүлнар Хабай, Шарбақты ауданы мәдениет үйінің көркемдік жетекшілері, және де Айдана Рахат қызы, Абай Құнанбаев жалпы білім беру мектебінің 7-ші сынып оқушысы. Қош келдіңіздер тағы да, сіздерді студиямызға көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Иә, енді өздеріңіз жаңағы мәдениет үйінің көркемдік жетекшісі деп жатырмыз, иә, қолдарыңызға домбыраларыңызды алып біздің студиямызға келіп қалдыңыздар. Өздеріңіз жайлы айтып берсеңіздер біз. Біз негізі өзіміз көп балалы отбасынан боламыз. Отбасымызда 11 бала. 11 баланың соңғы үшеуі сол өнерге бағытталып сонымен кеттік. Сіздер екеуіңіз апалысыңыз. Біз екеуіміз апалы. Бұл кісі менің әпкем Гүлім, менің есімім Гүлнәр. Менен кейін Ермек деген бауырымыз бар, ол да мәдениет үйінде жұмыс істейді. Өнерлі отбасы бүгін біздің студиямызға келді. Айдана менің қызым. Отбасымда екі қызым бар. Кіші қызым сол өзінің жолымды қуып музыка мектебіне барады. Биыл 4-ші сынып. Әуез мектебінде оқиды. Жуырда Алматыға сайысқа барып келді. Біздің Балбұлақ ансамбль бар, сол ансамбліне қатысады. Гран-при ұтып алып келді. Құттықтаймын. Шын жүректен құттықтаймын. Жарайсың, Айдана. Бәрекелді. Сол енді айта берсең. Жалпы енді айтып отырсыздар, иә, отбасыларыңызда сіздердің бойларыңызға өнер қонып, осы өнер жолында жүрсіздер. Сіздерге кімнен дарыды? Ата-анамыздан дарыды негізі. Анамыз ән жақсы айтатын, әкеміздің ақындық шеберлігі бар еді. Сол ата-анамыздан дарыған осындай қасиет деп ойлаймыз. Тамаша. Сонымен қатар дәстүрлі ән естір. Біз енді халық әні әртүрлі ән айта береміз. Негізі мамандығымыз Гүлім әпкекемізде қобызшымыз негізі. Қобызшымыз, домбыраны осылай өзіміз үйренгеміз, ал қызымыз ол музыкалық мектепте үйреніп жатыр. Мәдениет үйінде неше жылдан бері еңбек етіп келесіз? Маған 20 жыл болды. О, тамаша. 98 жылы Павлодар облысы Чайковский атындағы музыкалық колледжге оқуға түскен. 2002 жылы сол Шарбақты ауданына жұмысқа келдім мәдениет үйіне. Содан бері сонда істеп келдім. Әпкемде сол музыкалық колледжді бітірген. Сонда жұмыс істейміз. Бірден өз туған жерлеріңізге барып жұмыс жасасаңыз, бәрекелді. Бүгінде Шарбақты ауданының мәдени өмірінің дамуына атсалысып жүрген жандарсыздар. Шарбақты ауданында болғанымыз өте тамаша жер, керемет жер, сұлулығы өте сондай таза, өте бір керемет жер. Ал енді бүгінгі хабарымызды, иә, сіздердің бір тамаша өнерлеріңізбен ашсақ қалай қарайсыздар? Жақсы, жақсы. Тамаша, бәрекелді. Ал бастаймыз. Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған қара сазым әнімен бастайық екеуміз. Керемет. Көктем гүлім, көңіл назым, көк орай бел, салқын жазым. Күмбірлеген, күй тербеген, сағындырды ау қара сазым. Күмбірлеген, күй тербеген, сағындырды ау қара сазым. Арнаймын, қия алмаймын, мен арнаға сия алмаймын.
Қарағали еркін деген. Тамаша, керемет, қандай әдемі. Е, дауыстарыңыз. Сонда жіңішке дейжіне қоңыр дауыс әсем әне керсі. Керемет, көптен көп рахмет. Біздің студияға көбінесе ер азаматтар кебет, омбырамен күмбірлі етіп жатады. Сіздерді бүгін нәзік дауыстарыңызбен біздің студиямызға бір керемет көңіл күй сыйлап жатырсыздар. Сіздерге көп-көп рахмет. Я, осы ретте сіздер жалпы өнерді өмірлеріңізге серік еткен жандар екенсіздер. Қазіргі таңда Шарбақты ауданы, Шарбақты ауылында осы мәдениет үйінде қызмет жасап жатырсыз. Жалпы осы Шарбақты ауылында мәдени өмір тыныс қалай болып жатыр? Жалпы қандай іс-шаралар атқарудасыздар бар дегенде? Мәдениет ошағында енді көп деген шығармашылық кештер өтеді. Облыс тарапынан да келіп жатады. Біздің ауданда осы мәдениет үйінің ұжымы жеке концертімен ауылдарға аралап шығып тұрамыз концерттерге. Иә. Түрлі сайыстарға қатысып тұрамыз. Сонымен енді өте жақсы деп айтсам болады, сондай шығармашылық өмірге келгенімізге өзімізде сондай қуаныштымыз. Шәкірттеріңіз де көп болар, иә? Иә. Шәкіртіміз енді сол қызым өзім жолымды қолып сонымен кетті. Екеміз үйде өзіміз екі дауыста күй ойнаймыз. Мен енді домбыраны нотамен ойнамаймын, енді бірақ та өзім үйренгім, қызым нотамен ойнайды. Маған андай нелер жасап жатады. Сіз мына жерде былай ойнаватсыз деген ескертулер жасап жатады. Иә, енді осы ретте шәкірт демекші, бетке ұстар өнерпаздарыңыздың бірі осы Айдана деп біздің ортамызда. Айдана, көңілкен қалай тұрғындалы сауалымызға жауап берсем, өзің жайлы айтып өте, неше сыныпта оқисың, жалпы өнерге неше жасында келдің? Абай мектебінде 7-ші Б сыныбында оқимын. Музыкалық мектепке барамын, музыкалық мектептің 4-ші жылын оқып жатырмын. Кішкентай кезінен бастап домбыраға барғанды армандағанмын. Тамаша. Қазір сен домбыраны шертесің, иә? Осы жуырда жаңағы анан айтып өтті, Алматы қаласына барып бір үлкен өнер додасына қатысып гран-при алып келіпсің, иә? Тек қана ол жерде ауданымыз Павлодар облысының намысын қорғап келіпсің, иә? Жеңістер галереясына өзінің бір жеңісіңді алып келіпсің, шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Енді сол жоба жайында айтып өтсек, мүмкін балалар жылы аясында өтті ме немесе, қандай жоба екен? Негізі біз ойлағанбыз, бізде просто мұнда көптеген конкурстарға қатыспағанбыз, сондықтан бір алысқа бар келік деп ойладық, сондықтан Алматыға бардық. Кішкене сергіп, мотивация жинап, иә? Иә. Сондықтан басқаларын жеңеміз деп барғанбыз, гран-при алдық. Қалай ойлағанбыз? Жарайсыз, керемет. Қандай өнер көрсеттің? Қай бағыт бойынша? Ансамблмен бізге бір күй ойнадық біз. Ансамблмен қатысып келдіңіздер, сонымен қатар осындай жас аралығындағы балаларды ансамбльде құрылған ба? Иә, иә. Бәрекелді, қандай керемет. Сайыс 10-нан 14 жас аралығында, жасөспірімдер аралығында болды. Тамаша. Неше бала бардыңдар? 6 қыз барды, и 1 ұл барды, кішкентай. Ол да гран-при алды. Бәрекелді, құттықтаймыз. Жалпы негізі жастар үшін әсіресе осындай өнер додаларына қатысқан жақсы, иә? Бір жаңа күш алып келеді, рухтанып келесіздер, иә? Енді жаңа жоспарлар да бар шығар? Менде жоспар бар. Музыкалық мектебін бітіріп, Өскенде музыкалық колледжді, университетті бітіріп, сосын Өскенде домбыра мұғалімі болып, одан кейін үлкен дәрежеге көтеріліп, бір музыка мектебін ашып, өзінің директоры болып. Тамаша. Сәттілік дейміз, иә. Нақты қадап-қадап айтып жүрмін, осы уақыттан өзінің болашағына деген нық арманы бар екен, мақсаты бар екен, шын жүректен орындалуына тілектеспіз. Әмин. Бәрекелді. Ал енді Гүлім ханым, өзіңіз айтып берсеңіз, сіз мысалға екеуіңіз де көркемдік жетекшісіздер, бір белгілі бір жоспар болатын, жылдық жоспар, міне 2022 жылдың аяғы да келіп қалды. Қандай бір жұмыстар атқарылды осы жылы? Енді бұл дегеніміз, бізде 2022 жылы енді пандемиядан кейінгі жылда болып тұрған, бұған дейін көп шаралар әсіресе мәдениет қызметкерлері арасында онлайн форматта өтіп кетті, иә? Көп нелердің бәрі солай өтті алдында, одан кейін міне пандемиямыз біткеннен кейін бәрі жақсы болды. Сол қаладан да келетін, жоспарлы түрде орындалатын жоспарлы нелер көп болды. Онымен қатар біздің де сол пандемия кезінде жиналып қалған көп деген жоспарларымыз қалып кеткен болатын. Сол бірден қолға алып, сол барлық ауылдарды аралап, жалпы концерттік бағдарламамен барлық ауылдарды аралап концерт қойып шықтық. Сол енді арғарай да сол баяғы жоспар бойынша жұмыс жасай береміз. Көп деген атқарылатын жұмыстар бар әлі де көп. Тамаша. Осы ретте енді сіздер 20 жыл көлемінде жұмыс жасап келеді екенсіздер.
жақсы жерден адам кетпейді деп айтады ғой сіздердің ол жер дегенде. Ең алдымен адамға қажеті ол жан тыныштығы, иә, өздерінің үйреніп алған, меңгеріп алған жерде жұмыс жасаған қандай бақыт. Ал жастардың келу қарқыны қалай? Жастар бар ма? Мәдениетінде жұмыс жасап жатқан жастар бар. Енді біз өзіміз сонда қызмет еткеннен кейін басқа саладағы жастарды да тартамыз өзіміз жұмысқа. Сол мектепте жас мұғалімдер бар, келеді, ән айтады, концерттерге қатысады. Сөйтіп жастарды да өзімізге тартамыз көбінесе. Біз енді өзіміз көркемдік жетекші болғаннан кейін көбінесе сахнаға жаңағы жастар жағын шығарамыз. Бізде өзімізде аудандық мәдениет үйінде керуен ұлттық аспаптар, халық аспаптар ансамблі бар. Сол ансамбльде өзіміз ойнаймыз. Мен сол ансамбльдің жетекшісімін. Бәрекелді. Неше адамнан құралған? Ансамбльде 9 адам. Жақсы, бәрекелді. Осы домбыра мен, иә? Домбыра, баян. Бас домбырада ойнайтын ағайымыз бар. Жалпы, иә, жаңа сөз басында сіздер айтып өткен болатынсыздар, иә, қобыздан. Иә, қобызда шеттей аласыздар, иә. Осы ретте бір сондай бір концерттер қойып жатырсыздар ма қобыздан? Ерекше аспап қой шыны керек. Екінің бірінің қолында келе бермек. Қобызды, иә, қобызды бітіргеннен кейін маған негізі направление бойынша енді музыкалық мектепке шақырған мені жұмысқа. Оған енді бізде бала онша жиналмады да, енді қобыздай редко аспап қой, енді содан кейін жиі кездеспейді, сондықтан бәрі қобызды біле бермейді. Содан кейін мен сол мәдениет үйіне кеттім. Қазір енді келесі жылдан бастап музыка мектебіне жоспар бар. Қобыздан сабақ береміз бе? Әрине, сәттілік дейміз. Неге болмасқа, иә? Мүмкін енді жас буындар өсіп келеді, көбінің арманы болар деп ойлаймын. Қобыз енді өзіңіз айтып өтсеңіз, мысалы басқа аспаптарға қарағанда үйреніп меңгеріп кету де өте қиын аспап, өте қиын аспап. Біз сол Шарбақты ауданында Шегірен орта білім беру мектебінде өзім 9-шы сынып бітірдім. Сол 9-шы сыныпты аяқтағаннан кейін осы музыкалық колледжге келдік. Менде енді алғашқы музыкалық білім болмағаннан кейін қобыз классына бардық. Жақсы меңгердік деп ойлаймын. Енді ұстазым Сагиева Гүлсара деген азаматша болды, өте керемет ұстаз. Ол кісі қазір Алматыда музыкалық колледжде тәрбиелеп жатыр. Мықтылардың қолынан ұшқан тілектер екенсіздер, бәрекелді. Жалпы енді бүгінде 90 айы енді бәрімізге белгілі, баршамызға бас жатқан кезде өте қызықты өтеді, жұмыстар көп, жылдың аяғы, жыл қорытындысы дегенде. Бүгінде жаңа жылға деген дайындықтарыңыз қалай? Жаңа жылға дайындық өте керемет. Бос уақытымыз болмайды десек те болады. Бүгін сіздерге міне арнайы уақытымызды бөліп келіп отырмыз. Жаңа жылдық жоспарлар көп. 31 декабрьге дейін бізде күнде іс-шара өтіп тұрады. Балалардың шыршасы бар деген. Балалардың шыршасы бар, өзіміздің шыршамыз бар дегендей. Және де ауылдық клубтарға ремонт жасалған. Күрделі жасаудан кейін сол клубтардың ашылуына тоже дайындалып жатырмыз. Сол барлық жоспарлар сол жылдың аяғына дейін бәрі өтіп. Бәрекелді. Жалпы сіздер енді сұхбат басында да айтып өттіңіздер. Жалпы аудандарға да барып, ауылдарға да барып өнер көрсеткенсіздер. Жалпы ауылдан келе ме сіздерге ауданға өнерлерін көрсетуге? Келеді. Бізде әр ауылда көркемдік жетекші бар біз сияқты. Сол кісілер өнер көрсетеді. Сол кісілердің дайындаған адамдары келіп өнер көрсетеді. Енді бәріміз қайта-қайта өзіміз сахнаға шыға берсек, жұртты қажытып жібереміз ғой. Сондықтан да әртүрлі енді әртүрлі істеуге тырысамыз концертке. Не аудан болғаннан кейін үнемі ауыл жаңағы барлығымен байланыстасыздар. Осы ретте бізде керемет сұхбаттың барысында бір керемет әуен болса, иә, қазір онда бізде сәл ғана музыкалық үзіліс, кейін бағдарламамызды әрі қарата жалғастыратын боламыз. Сен білемегенсің, басқа
басқа біреудің тілегі екенсің, төлегені бар жібек екенсің, төлегені бар жібек екенсің. Шамдайсың жаным, қолыма бірақ қонбайсың жаным. Саусағыңдағы жақұт жүзікті, бақытты мәңгі болғайсың жаным. Жүрек ішінде жүрек екенсің, сезесің бе сен білемекенсің. Басқа біреудің тілегі екенсің, төлегені бар жібек екенсің, төлегені бар жібек көрермендер, бүгінгі біздің тақырып ел іші өнер кеніші деп аталады. Осы ретте біздің арнамызға, біздің аудандардағы өнерпаздар студиямызға қонаққа келіп өз өнерлерін сіздердің құрметтеріңізге паш етеді. Жалпы бүгінде біздің қонақта Шарбақты ауданының өнерпаздары келіп отыр. Бізді меймандарды танысаңыз, хабарласыңыздар 33-90-35 сұрақ сауалдарыңызды қойып, ақ тілектеріңізді жолдасаңыздар, мархабат. Ал біз сұхбатымызды жалғастырамыз. Ал енді сіз өзіңіз айтып өтсеңіз, бүгінде қызыңыз өнер жолын таңдапты, енді өзіңіз өнер саласында еңбек етіп жүрсіз. Жалпы қызыңыздың осы бағытқа бет бұруына қарсы болмадыңыз ба? Немесе өзіңіз осы өнер жолын таңда деп кеңес бердіңіз бе? Айтып өтсеңіз. Оған негіз өзімнің келісіммен барды. Өзім музыкалық колледжде тәмамдағаннан кейін педагогикалық университетті бітірдім, жоғарғы оқу орнын. Содан кейін қызым жаңағы әуез мектебіне барамын деп өзі айтты. Сол кезде мен оған түсіндірдім, ол өте қиын оқу. Сен арғай жалғастырам десең, жол ортада тастап кетпеймін десең, баруыңа болады деп. Енді қызым соған келісті, өзі өр мінезді, жаңағы стим деген затты істейді. Алла тіл көзден сақтасын. Енді сонымен сол бағытта келе жатырмыз. Ары қарай сол музыкалық колледжге оқуға түсемін деген ниеттеміз қазіргі таңда. Я енді біздің өнерлі қызымыз студияға қара домбырасын арқалап келіп қалды, иә, бір қонаққа деп сұрасақ. Осы ретте, иә, Айдананың өзінен. Айдана жаңа өзі де айтып өтті сұхбат барысында. Иә. Осы болашақ арманын да айтып өтті, иә, бізге. Енді осы уақыттан бастап енді әртүрлі байқауларға қатысып гран-при иегері атанып жүр екен. Жалпы неше жасынан бастап қатыса бастады осы додаларға? Биыл енді міне 4-ші сынып, біз қателеспесем 3-ші сыныпта бардық. 3-ші сыныпта, мектепте жаңағы 3-ші сынып оқып жүрген кезде әуез мектебіне 1-ші сыныпқа барды. 5 жыл ғой әуез мектебінде, сол 5 жылда аяқтағаннан кейін енді көреміз бересіз. Бірекелді, ендеше қазір Айдананың өнерін тамашаласақ, иә? Микрофонды кішкене алып.
Бәрекелді, тамаша, ерке сұқым күйе. Я мені сүйікті күйлерімді бірі, тамаша, көптенгі балықсымызды білдіреміз. Шыны менде жалпы мұндай күйді, нәзік жан үшін, енді башатқан кезе көлемді, е? Өзіне сүйікті күйлерім бірі болар, е? Күнде ойнаймын, мұнағы қатты ұнайды осы күй. Күнде ортайсың. Жалпы үйде күн сайын домбыра тартып тұрсың өзің? Күн сайын дегенде екі күнде бір рет. Жалпы қоржыныңда қанша күй бар? Неше күй орындай аласың? Көп. Үйренген бар? Үйренген. 20 шақты күй бар. Ондай тамаша, иә? 4 жылдың ішінде үйренген 20 күй. Ұстаздарыма рахмет. Менің Асхат Қайыржанович деген ұстазым, ер адам. Ол кісі маған көп деген күйлерді үйретті. Ол кісіге рахметімді білдіремін. Бәрекелді. Ансамбльден береді бізге Қуат Кабиденович. Ол кісі де ер кісі. Ол кісі күшті күйлерді үйретеді бізге де. Жаңадан шыққан күйлерді үйретіп жатады. Соның бірін Ер Тұран деген күйді біз сонда ойнадық. Жаңадан шыққан күй. Біздің директорымыз Жұматаева Динара Қадырына бізбен бірге барды. Сол кезде байқауға барған кезде қыздардың шашын өріп қарап жүрді бүкіл. Тамаша. Барлығымыз ұжым болып, аудан болып жеткен жетістігіміз дейсіз ғой, бәрекелді. Я осы ретте Айдананың өзінің осы ұлттық аспапқа деген махаббатын, иә, осы күй орындаған кезіндегі былайша айтқан кезде эмоциясы барлығы білініп тұр, көрініп тұр, жақсы көретіні байқалады. Енді өзің айтып өтсем, жалпы бір күйді меңгеріп алу үшін қанша уақыт кетеді шамамен? Мен бір күйді 2 жұмада үйрендім. Толық екі аптада үйренесің, жақсы. Ал бүгінгі таңда енді өзің білесің ғой, енді жас ұрпақ енді міндетті түрде әлеуметтік желі арқылы өзіміз көреміз, иә, бұрынғы әндер, иә, ескі де есті әндер бүгінгі таңда осындай домбыраның күйлерімен гитара арқылы қайта жандардың үстінде. Өзіңде ондай бір тәжірибе болған жоқсың ба, көрген жоқ па? Эстрадалық әндерді домбыраның үніне салып. Жоқ, көрген жоқпын әлі, бірақ көремін деп ойлаймын. Болашақта жоқсың, иә. Тамаша, бәрекелді. Рахмет, сау болыңыз. Тамаша күй орындап бергеніне бәрекелді. Ал енді Гүлнәр ханым, өз балаларыңыз осылай Айдана да өнер жолын қуды ма? Менің балаларым, мен 3 балам бар, 2 ұл бар қыз. Ол 2 ұл өнер жолына жоқ, олар спортқа жақындау екеуі де. Спортқа бейім тұрды? Спортқа бейім. Жетістіктері де бар. Қызым әлі кішірек 4-те, дегенмен оның өнерге кішкене ыңғайы бар деп ойлаймын. Өлең айтып жүреді үйде, билейді, жаттап алу қабілеті бар, тез жаттап алады. Сол қызым болмаса енді ұлдар спорт саласына кетеді деп ойлаймын. Жалпы өзіңіз егер қызыңыз осы өнер жолын таңдаймын десе қарсы болмайсыз ба? Таңдаймын десе енді өзім қарсы емеспін, бірақ әкесі қарсы болады ау деп ойлаймын. Ол дәрігер болсын деп армандайды сол қызым. Тамаша, армандарыңыз орындалсын. Амин. Есімі қалай қызыңыздың? Айзере. Айзере. Тамаша. Сіздер енді жалпы апалы сіңілі болып, иә, мысалы өнер жолын бастадыңыздар, бірге қатысқан байқауларыңыз бар ма екеулеріңіздің? Бірге осылай енді сіздер сахнаға шыққанда барлық аудан қуанатын болар, иә, жалпы сүйікті дуэтіне айналған боларсыздар. Жаңада екеулеріңіз бастап ән салған кезде осы біздің студиямыздың шашбауын көтеріп жібердіңіздер. Былайша айтқан кезде ғой, той көтеріп жіберді деп қазақта айтар ғой, өте жақсы. Бірге осы байқауларға қатысып көрдіңіздер ме? Біз осы Павлодар облысында концертке келіп тұрдық, радиоға қатыстық. Бауырымыз үшеуміз концертке қатысқанымыз бар. Осында наурыз айында болды. Содан кейін Ресей мемлекетіне де барып келгенбіз. Өзіміздің отбасылық немен жаңағы ол кісілерге концертке барып қайтқанымыз бар. Біз енді шекараға жақын орналасқан ауданбыз ғой. Сондықтан шекарамен тоже қызметтесіп отырамыз. Е, тамаша, иә, сіздер бір өнерлі отбасы болғандықтан сіздер барлықтарыңыз барып бірге концерт те қойып келесіздер, иә. Жалпы әркімнің өр өнері бар. Сіздер жеке де ән айтасыздар, иә, жалпы әнге домбырамен шыға бересіздер, иә. Ал бауырларыңыз да халық әндерін орындайды ғой, иә. Ол эстрада жағынан мен сондай өнер айтады, иә. Жақсы. Ал ол кісі Шарбақтауданы мәдениет үйінде қызметкер сонда істейді, көбінесе жүргізуші болып істейді. Отбасы болып үлес қосып жүрген жандар екенсіздер, иә. Тамаша, керемет. Осы жаз мезгілінде енді біздің қала қонақтары үшін, тұрғындар үшін жалпы бір керемет жобалардың бірі болды деп білеміз. Променад бізде жақсы жұмыс жасайды ғой жазғы уақытта, жағажайымызда. Сіздер де өнер көрсеткенсіздер, иә? Иә, иә. Ол бізде 26 тамыз күні осы Шарбақты ауданының концерті сол Ертіс променадта өтті. Сонда біздің Шарбақты ауданының көркем өнерпаздарының барлығының концертін сонда осы облыстағы қонақтарымыз тамашалады. Сол концерт. Біз үшін бір керемет кеш болды деп ойлаймын. Үлкен сахнада жаңағындай
сезім басқаша болады. Халық көп жиналады, халық көп жиналады, жаңағы үлкен экранда көресіз өзіңіз. Енді қобалжу болады, бірақ енді бәрі жақсы. Бір жақсы үлкен тәжірибе бітесіз ғой, иә. Басшыларымызға рахмет, сіздерге рахмет, сіздердің арқаларыңызда осы телеарнаға келіп қонақ болып отырмыз. Біз де қуаныштымыз сіздерді көріп. Басшыларымызға көптен көп рахмет, бізді осылай жинақтарымызды жібергенде. Алғысымды айтамын. Тамаша, иә, жалпы сіздер өнерлі жандар екенсіздер, барынша осы Шарбақты ауданының мәдени өміріне атсалысып жатырсыздар, иә. Осы ретте көрерменнің жалпы әсері қалай, жалпы кері байланыс деп жатады ғой. Мысалға көрермен концерттерге жиі келіп тұра ма? Жиі келіп тұрады. Зал толып десек те болады, әр концертте кәдімгідей. Енді өнер адамдары үшін ең бастысы сол халықтың қошеметі ғой, иә. Халық қолдап болса, сіздер де өте жақсы өнер көрсетесіздер. Жалпы бүгінде енді алға қандай мақсаттарыңыз бар, жоспарларыңыз бар? Жаңа айтып өттіңіз, енді қобыз, иә, үйірмесін ашу жоспарға ілініп отыр екен. Енді қазір жоспар бізде сол аудандық мәдениеттің ішінде жаңағы домбыра кабинеті ашылған. Сол кабинетте Ханай Сымбат деген ағамыздың үйірмесі болады. Оған оқушылар қатысады. Ол кісі домбыра сыныбынан жаңағы үйірме береді. Ал біз енді өзіміз келешекте осы қобызды әуез мектебінен бастап, соған сабақ беріп, балаларды осындай бір қобыз аспабына үйрету деген енді жоспарымызда бар. Жоспарымызда. Иә, керемет, иә. Сәттілік тілейміз. Әмин айтқандарыңыз. Жалпы қазіргі жас буын біздің болашағымыз, иә. Сіздер дәстүрлі өнерді дәріптеп жүрген жандарсыздар, оның үстіне домбыра кабинеті ашылып жатыр, иә. Жалпы осы дәстүрлі өнерді дамытуға деген талпыныс жоғары, иә. Осы ретте жаңағы үйірмеде балалар саны көп пе? Қызығушылық танытатын жастар қанша шамамен? Шамамен енді бізде бір енді 7-8 оқушы бар деуге болады. Ол жаңағы ансамбль мүшелері бізде 9 мүшелері, олар үлкен ересектер адамдар. Ал жаңағы домбыра кабинетіндегі келетін оқушылар, мектеп оқушылары келеді. Ол кісі ауылда да жаңағы жалпы әр мектепте домбыра класы ашылған. Барлық ауданда мектептерде домбыра класы, жаңағы домбыра үйірмесі бар. Жақсы, бәрекелді, көптен көп рахмет. Ал енді Айдананың өзінен сұрасақ, осы ретте жалпы өзінің достарының құрбыларын арасаң, осы өнерге деген бейім достарым бар ма, қызығушылық танытатын? Менің достарым негізі домбырада ойнаған бір қыз бар, олар деген. Ол қыз домбырада ойнаған, бірақ таста кетті, ұнамады ғой деймін. Жақсы. А сен онда ойын жоқ, иә, мық қадам басып, болашақта енді мүмкін халықаралық бір байқауларда өнер көрсетесің, иә, әлемдік сахналарды бағындырасың. Өйткені біздің домбырамен шынымен де, иә, барлығы сүйіп тыңдайтын аспаптардың бірі ғой. Айдана, бүгінде енді 2-90 аяқталу үстінде, бақылауларыңды қалай жазып жатсың ба? Барлығы жақсы ма? Мен сабағымды жақсы оқимын, үздік оқушымын. Бәрекелді. 7-ші сынып қазіргі мектепте, сол 7 жыл бойы үздік оқушы болып жүрмін. Тамаша. Музыкалық мектепте де үздік оқушы болдым. Бәрекелді, жарайсың. Жалпы өзің қандай пәндерді сүйіп оқисың? Мен қазақ тілі мен орыс тілі әдебиетін жақсы көремін. Иә, тамаша, бәрекелді. Ал ұстаз болу деген болмай ма ұстаз? Домбыра ғана ұстазы, басқа сабақтарды бергенде. Жақсы, тамаша, бәрекелді. Менің әпкем бар, Амина. Ол ұстаз болады қазақ әдебиеті. Қазіргі таңда білім алып жатыр, иә? Тамаша, иә. 3-ші курста оқиды. Иә, бәрекелді. Ал енді Айдана, жалпы үйірмелер бар, иә, сабағы бар, сонымен қатар енді қыз бала болғандықтан үйде де көмектесеміз, иә. Жалпы үлгеріп жатасың ба барлығы? Және байқап отырсақ, сен әр өзіңнің қатысқан оқуында да үздік екенсің. Қаншалық уақыт табасың? Менде уақыт өте көп. Мен көп бар уақытымды домбыраға арнаймын. Мен өте қатты жақсы көремін домбыраны. Сүйікті ісің, иә. Жақсы, бәрекелді. Ал енді иә, осы ретте, иә, біздің сіздердің тағы бір қонақ кәделеріңіз бар, иә. Өздеріңіз жаңағы тек қана домбыра емес, сонымен қатар эстрадалық та жанрда ән айта бересіздер. Жалпы осы ретте алдымен айтып өтсеңіздер, қанша әндер бар? Жалпы қандай бағытта ән айтасыздар? Эстрада деген көп қырлы бағыт қой. Сонымен қатар жаңағы халық ән айтып, кейбір жандар бар ғой, біз өнер арнамызға көптеген өнерпаздар келеді ғой. Мысалы дәстүрлі әншілер болады, иә, халық әндер. Жоқ, өткенде, иә, біз сұрақ қойған кезде онда айта алмаймыз дейді. Сіздер қалай енді ұштастырып жүрсіздер осы дәстүрлі бағытпен?
Біз енді домбырамен екеуміз дуэт боламыз, жаңағы эстрадалық әндерді орындаймыз. Эстрадалық әндердің ішінде халық әндері де бар ғой, эстрадамен айтылатын. Соны да орындаймыз. Гүлім әпке өзі жеке орындайды, мен де жеке орындаймын, екеуміз дуэт боп орындаймыз. Енді әртүрлі жағынан өнерімізді көрсеткіміз келеді сондай кезде. Тамаша, бәрекелді. Енді өнерлі жан болғандықтан, енді баш айтқан кезде шабыт алып, сіздерге де жаңашылдық керек қой. Өздеріңізді мысалы өнегелі өнер жолында да бір заманнан қалыспай жаңа бағыттарды меңгеріп тұрған абзал әрине. Көптен көп рахмет, құрметті көрермендер. Дәл қазір біздің арнамыздың кішкентай бүлдіршіндеріне балаларға арналған туынды. Кейін біз әдемі сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Біздің арна қосулы болсын. Құрметті көрермен, жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасында дәл қазір сіздердің құрметтеріңізге Гүлім және Гүлнар ханым бізге Аппағым атты әнді орындап береді. Неше бірге тамашалайық.
студиямызда бір керемет атмосфераға бөлеп жүрсіңіздер. Иә, сіздерге алғысымыз шексіз. Көптен көп рахмет. Тағы бір рет өнерлеріңізге тәнті болдық. Тек қана халық әндерін ғана емес, осындай тамаша эстрадалық әндерді орындады екенсіздер. Алғысымыз зор сіздерге. Алтындай уақыттарыңызды бөліп, бүгін біздің студиямызға арнайы келіп, бүгінгі хабарымыздың шашпауын көтеріп отырсыздар. Сонау шарбақтыдан, енді жаңада айтып өттіңіздер, күнтізбелік жоспар тығыз деп, соған қарамастан, біздің көрермендерге Павлодар облысының тамаша өнерлеріңізді тарту еттіңіздер. Сіздерге тек қана сәттілік тілейміз. Мәдениет үйлеріңіз жанданып, тек қана жақсы жаңалықтарға көп болсын. Осындай шәкірттеріңіз биік белестерді бағындыра берсін. Шын жүректен тілектес біз. Айдана, сенің болашағың жарқын болсын. Жұлдызың жанып, арманның орындалуын тілейміз шын жүректен. Ал енді сіздерді тамашалап отырған барша көрермендерге ақ тілектеріңізді жаудырып қойсаңыздар болады. Ал неке құрметті Павлодар облысының тұрғындары, баршаңызға қайырлы таң. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, бейсенбі күнінің берекетін берсін. Баршаңызды неке келе жатқан жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Баршаңызға көптен көп рахмет. Алғысымызды білдіреміз. Рахмет көптен көп. Айдана, өзің ақ тілек айтсаң көрермендерге. Мен барлық адамдарға сәттілік. Айдана, алла ғой. Мен барлық адамдарға сәттілік тілеймін, сосын музыкаға жақын адамдарға мен жолдаймын. Музыка өте күшті деп ойлаймын, сіздерге де осындай мақсат қоямын, сіздерде өскенде мен сияқты бір үлкен маман болды, армандайын шығарсын. Ой, әлмен айтпаймын, сіздерді де келе жатқан жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жыл тек бақ береке әкелсін, құтты болсын барлығымызға, сіздерге көптен көп рахмет, аман болайық. Көптен көп рахмет, алғысымызды жаудырамыз бізде. Я құрметті көрермендер, осы ретте естеріңізге сала кетейік. Бүгін біздің студиямызға арнайы Шарбақты ауданының өнерпаздары келіп, тамаша өнерлерін көрсетті. Ал енді алда кішкентай бүлдіршіндерге арналған мультитоптама, кейін біз студиямызға ораламыз. Ертіс арнасы қосулы болсын. 6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Айзағай, көңіл күйің қалай? Бәрі жақсы. Дүлділ ақылды тұлпар екенін дәлелдеді. Мен сүйкімді тұлпар болсам, ол білімді тұлпар екен ғой. Мен дүлділден әлі жеңілген жоқпын. Иелеріміз келгенде,
оны ат жарысқа бірден алып кететін сияқты. Мен пойыздан озған жануар көрмеген. Рахмет саған, көшек. Сенің поезбен жаттығып жүргеніңді көріп, қызығып кеттім. Мағанда үйретші. Үйретейін, білесің ғой. Поез шаршауды білмейді. Шаршауды білмейдің затпен жарысу, тұлпарға ғана тәнде болен. Қауіпті болу мүмкін. Қайтесім. Я құрметті көремен, жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастыруда. Дәл қазір бізге келесі меймандарымыз студиямызға қонаққа келді. Я құрметті өнер көрермендер, айтып өткендей бүгін біздің арнамызға Шарбақты ауданының өнерді жандар эфирімізде студиямызға келіп, алғашқы шымылдығын ашып берді. Осы ретте осы ауданнан шыққан спортшы қыздарымыз да бүгін біздің студиямызға қонақта. Қазір таныстырып өтсем. Ең алдымен қыздар, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Құсайын Диляра, белбеу күресінен Қазақстан Республикасының чемпионы. Қазақ күресінен Қазақстан Республикасының чемпионатының 4 рет қола жүлдегері, спорт шеберіне үміткер. Әдіппай Мөлдір, Қазақ күресінен спорт шебері. Манап Әсел, Қазақ күресінен спорт шеберіне үміткер. Қазақстан Республикасы чемпионатының күміс қола жүлдегері егерлер екен. Тамаша. Тамаша, иә. Сіздерді студиямызда көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Осындай тамаша енді нәзік жан болсаңыздар да осындай кереметтей жетістіктерге жетіп жүрген жан екенсіздер. Енді ең алдымен таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы, керемет. Бәрекелді. Жалпы бүгінде осындай спорт түрін таңдапсыздар. Қалай келдіңіздер жалпы бұл спортқа? Неше жастарыңыздан бастап айналысып келесіздер? Мөлдір, өзіңіз бастаңыз, иә? Айтып өтсеңіздер. Есімде жоқ, неше кішкентай кезден бардым ғой. Бірінші сыныптан бардым деуге де болады. Бұл спортты таңдаған деген қызығушылық болды ғой, жай бала болды ғой, ойнау керек, алысу керек, балалар қызықтық. Содан өзіміз барып осы спортпен кеттік ақырында. Бастағанда ең бірінші дзюдодан бастадық қой, дзюдо күресінен қазақша күресте жүрміз. Сол оңай тең өзімізге осы дайындап жүрміз. Бәрекелді. Диляра, өзіңіз айтып берсеңіз. Мен негізі осы күресті 3-ші сыныптан бастадым. Мені осы күреске қатыссын деп мен әкем жіберді, барып қатыссын, көрсін деп. Одан әкем барды да, 3-ші сыныптан бері осы 10 жыл болып қалды қатысып жүргенімізге. Біз негіз бірге бастадық бәріміз. Иә, бір жерде бәріміз бірге. Біздің бапкеріміз де бір, үшеуіміздің де ол Шегірен ауылындағы Жұнысов Қанат Арғынұлы, сол кісі бізді дайындап, осы мәртебеге дейін жеткізді.
енді тек профессионалды түрде қатыссақ ары қарай. Енді сіздер бүгінгі жеңістеріңіз айғағы ғой, бақылы отыр. Жақсы, бәрекелді. Ал Асел, сіз қалай келдіңіз бұл спортта? Мен бастауыш сыныптан бастап қатысам, қызығушылық болды осы спортқа деген. Сол үшін өзім еркімен барып қатысқам. Осы ретте сұрақты онда, бала кезімізде әртүрлі нәрсеге қызыға береміз ғой жалпы. Бірақ қазіргі таңда сіздер осы спортты өмірлік серіктеріңіз ретінде көріп, сол спорттық жолды жалғастырдыңыздар, иә? Мамандықтарыңыз қандай жалпы? Әлдесіздер мектепте оқып? Жоқ, мен неде универда 2-ші курста, бірақ мен мамандығым басқа. Спортқа ешқандай қатысы жоқ. Бірақ спортты жаныңызға негізі ол тек қана хобби емес, а осылай өмірлік нем болып кетті. Басты мақсат. Иә, басты мақсат. Сіздер сол спортта оқимыз, универда тоже. Жалпы енді байқалып отыр, жаңа айтып өттіңіздер, бірге бастадық деп, иә. Сіздердің шүдеріңіздің де бүгінгі жарқын жеңістеріңіз, жалпы ең алдымен сіздердің бапкерлеріңіздің арқасы деп білем, иә. Өйткені осындай талантты, мықты спортшыларды дайындап шығаруда, жалпы айтқанда оңай емес. Сіздер енді 10 жыл көлемінде ғана қатысасыздар, соның өзіне осындай жоғарыға бір нәтижеге жеттіңіздер. Қандай күрестерде, жалпы бос кілем үстінде, қай өнерлерде, халықаралық дәрежеде қатысқан боларсыздар, иә? Айтып өтсеңіздер өздеріңіздің спорт жарыстар жайлы. Негізі осы күрестің саласы ол әр жасқа байланысты басталады. Мысалы, біз қазір 19 жастамыз, біздің негізгі неміз ол 16-15 жастан басталады. Одан кейін біз Қазақстанның әрбір қалаларына барып жүрдік. Мысалы, Талдықорған, Алматы, көп жақты, бүкіл қалаларға барып келдік десек те болады. Ол әрине біздің бапкеріміздің, ең алғашқы бапкеріміздің арқасында. Ал қазіргі біздің бапкеріміз ол осы Павлодар қаласында дайындаламыз, басқа бапкерлерде. Бірақ ешқашанда өзіміздің бірінші бапкерімізді ұмытпаймыз. Себебі, иә, ең алғашқы бапкеріміз, одан бәрін үйрендік, және де оның ғана несімен жүреміз. Оның өзінің үйрету тәсілі бар, қазіргі бапкерлерінің өзінің үйрету тәсілдері бар. Және де біз тек қана осы Қазақстан ішіне емес, енді алдағы мақсатта шет елдерге шығып, Қазақстанның туын желбірету. Сәттілік тілейміз. Рахмет. Тамаша. Ал енді Асел, сіз өзіңіз құпия болмаса, қай бағытта білім аласыз? Универда бірінші курс ФКС. Жақсы, тамаша. Ал енді жалпы айтқан кезде, мысалы, сіздер Шегірен орта мектебіне түлектерсіздер. Иә. Сіздерден кейін, сіздер енді жалпы өзіміз солай ғой, мысалы, өзімізден үлкен жандарға, қыздарға қарап, бой түсеміз деген, өздеріңізге қарап, іздеріңізді басқан қыздар бар ма осы күреске қатысатын? Ауылдарыңызда? Бар, жалғыз қыз бар. Біреу ғана. Бірақ қыз бар. Негізі біз бастаған кезде көп қыз бастағанбыз, 10 шақты қыз бастадық, бірақ до конца жеткенбіз. Иә, өйткені енді шыны керек мықтылар ғана қалады ғой. Иә. Осы шүдеріңізден басқа тағы бар ма құрбыларыңыз, достарыңыз осы нәзік жан? Иә, негізі тек қана біздің аудан емес, біз қазір тек аудан емес, біз облыстың атын қазір көтереміз. Павлодар облысының түгел атын. Және тек қана үшеуміз ғана емес, қасымызда көптеген батыл қыздар көп, палуан қыздар. Әр қыздың өзінің салмақ дәрежесі бар, сол бойынша дайындаламыз Қазақстанға. Жақсы. Жалпы сіздер бағыттарыңыз бір бағытта, иә? Әлде әртүрлі бағыттарда спортпен айналысасыздар ма? Біз негізі бәріміз бір бағыттағы, бірақ әртүрлі салмақ дәрежесінде. Мысалы, мен өзім 60 килограмдық дәрежеде көрсетем. Мөлдір 65, Әсел 70. Үшеміз үш түрлі категорияда нетеміз, күресеміз. Жалпы енді шыны керек, әр қандай кәсіби маман болсын, қандай спортшы, кәсіби спортшы болсын, кәсіби мысалы өз әрбір саланың қызметкерлер болады ғой, мысалы жүргізуші болсын, әртіс болсын, әнші болсын. Әр жалпы қойылымның алдында қобалжы істейді. Ол қобалжы болған дұрыс те, адам болғандықтан енді ойлайсың, ойлайсың енді. Қалай жеңесіздер енді бос кілем үстінде, алдыңызға қарсыларсыңыз келіп тұрады. Қиын ғой шынымен де. Қобалжу деген жарыс басталар алдында болады ғой. Қобалжисың жарыс басталар алдында, бірақ сен когда кайорға кіресің, сол үшін қобалжың жоғалады. Сеніп кетеді. Сол уже сен соперникнің сағанда захват алғанда, сол қобалжың бәрі жоғалып кетеді. Білмеймін не екен. Жарыстың алдында дайындалып бастағанда уже қобалжисың да, бірақ кавьерға кіріп соперник сұрағанда сол уже өзіңе сенімді боласың да. Иә, әр адамда әртүрлі болады. Негізі мен мысалы өзім жарыстың алдына дегенде, жарысқа енді бара жатасың, сол кезде басталады, мысалы қалай болады екен. Бірақ сол кезде ең бізге қажеттісі ол бапкердің қасындағы жүрген достарының поддержкасы, қолдауы. Иә.
Сені жалпы спорттық жол деген өзінің қызығы мен шыжығы бар, е? Енді алыс жолдарға, енді алғашқы вестерінде бар, поездмен бар, не? Қалаларды аралаған боластырысы біздің Қазақстанның түкпір-түкпіріне. Жалпы, я, қызықты деп ойлаймыз басын. Бірақ өздерін сенді күрескен сәтте, бір қызықты сәттер ойда бар ма? Қиын сәтті жоқ бұл спортмен кемес, мен кетем дегенде бір кетер болды ма? Иә, әрбір мысалы жарыста бізде айымыз оннан түсе бермейді, сондықтан да мысалы жарыстан жеңіліп қалған кезде, мысалы үшінші орын алып, екінші орын алған кезде, все ойлайсың, все енді қою керек болды деп. Бірақ ол наоборот ары қарай ұмтылуға дейтін прогресс, мысалы неге мен ұтылам, ертең ұтам, бүгін ұтылсам, ертең ұтам деген ой всегда келеді да. И ары қарай жүруіне наоборот ол көмектеседі, айтады ғой, жеңіс бар жерде жеңіліс те болу керек деп. Сондықтан да тек қана жеңіс емес, жеңіл, иә. Мысалы жарысқа барған кезде бізде көбінесе салмақ қоямыз өздері, мысалы 60 болу үшін мысалы 1-2 килограмм қуып қалуымыз мүмкін, және де сол кезде болуы мүмкін, бітті, мен өз денсаулығымды құртқым келмейді. Бірақ одан кейін жеңіп шыққан кезде ол ойлар бәрі кетеді, бірақ ары қарай ұмытылуға бергім келеді. Осы бойынша жалғастырғыларыңыз келе ме, негізі бақыттарыңыз болашақта? Өздеріңіз енді бүгінде мықты спортшысыздар, көптеген жүлделер алып үлгерген, бір бапкер боламын деген осы бір біздің Қазақстанда қазақ күресіне, жаңа белбеу күрес деп айтып жатырмыз, соның дамуына өз үлесімді қосамын деген ойлы арман мақсаттарыңыз бар ма? Негізі мен бүйтіп ойлағам, егер де мен бапкер болып жатсам, онда тек қана қыздар несін ашамын деп, тек қыздарды ғана дайындаймын. Мысалы кішкентай кездерінен оларды дайындап осылай. Мысалы жақсы ғой, жақсы ғой. Жоспар бар, иә? Негізі осылай. Қазір жоқ-ау деймін, иә, негізі араласты, иә, серия азаматтармен. Негізі, иә, қазір біз аралас. Мысалы біз қазір Қайырбаев атындағы клубтың атында дайындаламыз. Және де бізде уже үлкен ерлер және әйелдер арасында деп уже сондай неге сборыңға кірдік. Сондықтан да ерлер, жігіттер бәрі бірге дайындалады, қыздар. А бірақ негізі менің өзім ойым, егер де кілең қыздар дайындаса, онда жақсы болушы еді деген сияқты. Иә, арманыңызды жүзеге асыру керек. Ал Әсел, мөлдір, сіздердің қандай жоспарларыңыз бар болашақта? Жоспар дегенде дене шынықтыру пәнінің мұғалімісіздер, иә, негізі қазір оқып? Негізі, иә, мамандық сол, осыған түстік. Болашақта көреміз, енді оқу бітіргеннен кейін өзіміздің секциямызды ашып, балаларды дайындап, бәрі болашақта көре жатармыз. Негізі желание бар балаларды дайындауға, кәдімгідей өзім бір атақты тренер болуға, балалар сенің спортсмендерің, бүкіл әлем бойынша, ұстазы жақсы, жақсы дейді өздеріңізде. Ақылдарыңыз деп айтайын ба, былайша айтқан кезде тәрбиелік деп айтып жатырмын ғой, ең бастаған кезде бапкерлеріңіздің атын атап алғыстарыңызды білдіріп бастадыңыз, бәрекелді. Ал енді Әсел, өзіңіз айтасыз, сізге жоқсыз ба? Мен болашақта жалғастырғым келеді, тренер болып осы балалар тәрбиелеп, балалар орнын алып. Иә, әрине қуанасыз ғой, иә, иә. Жалпы негізі спорт бағыты өте ауыр ғой, жаңағы бір жеңіске жету үшін, бір күндік жаңағы спорттық жарыс үшін сіздер үнемі дайындық үстінде болу керексіздер. Жалпы айтып жатырмыз, иә, жүлдегерлер, күмісшілер әлем чемпионатының атына қатысқан деп, иә. Осы ретте қанша уақытты осы спортқа арнайсыздар күнделікті өмірде? Негізі бізде тренировкалар кешке басталып 3-4 сағат, мысалы 2 сағат ол уже усиленный тренировкаға беріледі. Кәдімгі ағайдың айтқанымен бәрін істейсің, сосын одан кейін өз еркімен қалып 1-2 сағат дайындалуына болады. Күнде ма? Иә, күнде дегенде, иә, күнде. Қалай шыдайсыздар деп отырсың ба? Болады ондай, бізде демалыс береді, бірақ дейтін біз тек қана күш салып дайындай бермейді. Мысалы біздің қазіргі бапкерлеріміз бізді жан жаққа сборларға апарады, дайындайды. Тек қана жарыс емес, жарыс пен демалыс бірге жүреді ғой, то есть дайындық пен демалыс бірге жүреді да. И сондай баланс екеуінің ортасында. И солай жақсы, мысалы дайындалып одан кейін барып демаласың, сосын тағы бір уақыт береді кәдімгідей өзің барып демалып келуіне. Шаршап кетесің, иә, көбінесесің. Чемпион болғым келсе бала, иә, соңғы кездері осындай болады, қойып тастайын деп. Уже жас келді. Жоқ, неге олай айтасыздар? Негізі енді ғана басталады. Өйткені мысалы қазір әлеуметтік желісінде бар ғой, осы күресетін қыздар, иә, өте әдемі, маған ұнайды шынымды айтсам. Қыздар жалпы көп қой деймін, мысалы сіздер қатысасыздар ғой әртүрлі, мысалы додаларға спорттық. Жалпы жиналады әр республикамызда, түкпір-түкпірінен құрамаларына қыздар жиналады. Жалпы көп па, қыздар қарсыластарыңыз көп бола ма? Иә, өте көп. Вообще Қазақстанда мысалы жай Қазақстанның өзіне өте көп қыздар келеді. Мысалы ең
оңтүстік жақ және батыс жақ өте мықты қыздар, бірақ мықты болғанмен бәріміз енді бірдейміз. Кімнің несі не? Бақшалама. Кім қалай дайындығына байланысты. Мысалы, иә. Көбінесе анандай кездер болып қалады, мысалы, күрес атасың и қарсыласыңмен андай тепе-тең болып, уже көп уақыт күресіп, одан кейін сондай кездер болып қалады. Вот. Бәрекелді. Медальдарыңыз көп болар еді. Я негізі жүзе, 2015 жылдан бастап па? Я 2015-14 жылдан бастадық. Я одан кейін ол кездерде біз кішкене бір Сеста облысының арасында күресеміз. Өзі Қазақстан және ең алғаш Қазақстанға шыққан кезім ол 2017 жылы болды, Петропавл қаласында. Сол кезде мен ең бірінші рет чемпион атандым белбеу күресінен 2017 жылы. Одан кейін міне осы жыл біз үшін өте андай жылда жемісті жыл. Біз осы жылы 5-6 рет бардық, сол 5-6 ретінде де алып қайттық. Мысалы даже мынандай бір жағдай болды. Біз Ақтөбе қаласында 23 жасқа дейін Павлодар облысының қыздар құрамы 3-ші орынға иеленді бүкіл Қазақстан бойынша. Үштік үздікке кірдік. Сондайға дейін бардық. Ал ондай негізіне жалпы Павлодар облысында бірінші рет болып тұр да. Мен қазіргі қыздардың жаңағы темпі деп айтады ғой, жақсы яке жатыр. Иә, иә. Шыны керек, мысалы, қазіргі жастар, не сіздердің жастарыңызға, бізге эфирімізге сіздер сияқты көптеген талантты жандар біздің студиямызға мен өзі жалпы санасам, өте көп келеді. Және барлығы осы спорттан, білімнен, өнерден барлығының алға қойған нық мақсаты бар, барлығы сол мақсатқа жету үшін жұмыс жасауда. Өте біздің облысымыздың намысын көтеріп жүрген жастар көп бүгінгі таңда. Соған өзіміз осы жерде отырып, байқаймыз, күн сайын өткен сіздер сияқты талантты жастар арнамызға келеді. Жалпы өздеріңіздің жаңа сіз 2017-де алғаш чемпион атандыңыз дедіңіз Қазақстан. Жұлдыздарыңыз неше жастарыңыздан бастап жаңа бастады? Өйткені көп жандар бар, көреді, біледі, иә. Тез осылай жеңіп тастауып емес, жалпы енді тастап кететіндер болды, жоқ бұл спорт менікі емес екен деп, бірақ сіздер сияқты рухтанып мықты былайша айтқан кезде соңына дейін жететін жандар аз, тастап кетеді қалып кетеді. Сондықтан айтып өтсеңіздер, өздеріңіз неше жылдан кейін бақ жұлдыздарын жана бастады? Ондай бізде болды ғой. Ең бірінші мен чемпионатқа негізі 15 жасымнан бастап қатыса бастадым, қазір өзім 19-дамын. Каждый жарысқа бардым, ұтылып қайтатын, ұтылып қайтамын, ұтылып қала беремін, уже желанием қашып кәдім, күресіп тастап кеткен кезім болды, мен бір жылдай күреске қатыспадым. Одан кейін қайтадан келдім, менің бағым осы 18 жасымнан бастап жанды ғой, осы жылы деймін. Кәдімгідей чемпионаттарға барып орын алып, уже бір жемісін дәмін татып алғаннан кейін тоқтамайсың дейді ғой. Жемісін дәмін татып алып тоқтамайсың, уже бара бергің келеді, қатыса бергің келеді. Күтіп жүрсіз, иә? Иә, қашан жарыс болады, қашан андай отбор болады, күрескім келіп тұр дегендей болып. Бірақ уже желание қашып отыр негізі. Қоюға деген. Негізі біз осы күрестің арқасында кәдімгі авторитет жинаймыз да. Мысалы, любой, мысалы, кез келген жерде біз бай басымыз тік көріп жүріп тұра аламыз. Әрине, облысымыз намысын көтергеніміз болғандықтан. Иә. Иә, кішкентай балалар кәдімгідей андай қарап, мысалы қызығып, солай болады. Өзіміз де қызығып отырмыз. И содан кейін кәдімгідей ары қарай ұмтылуға дейтін не жүре береді, шабыт ояна береді әр жарыс сайын, әр не сайын. Бірақ енді тек онымен қатар енді иногда да болып қалады. Қазір мысалы желание қашу дейтін күтілмей выгорание деп айта ма? Иә, иногда сондай, или иногда андай болып қалады, мына қыздар не жұлдыз болып кетіпті қазір өздерінше деп сондай болады. Негізі біз мына қазір пока Қазақстан ішіне жүрміз ғой, негізі мөлдір қасымызда отырған ол Қырғызстан мемлекетіне дейін барып келген, Азия ойындарына қатысқан. Ол да бір үлкен жетістік. Біздің ең алғашқы бапкеріміз үшін ол вообще ең үлкен андай не болды ғой. Енді ол мысалы ондай күтпеген сияқты негізі. Осы ретте бапкеріңіздің атын айтып жіберсеңіз. Бағана басында айтып кеткендей Жұнысов Қанат Арғынұлы, ол 2009 жылдан бері сол біздің ауылымызда өз несін ашып, секциясын ашып, бәлен чемпиондарды біздің алдымызда да және бізден кейін де ол жүргізе берді. Және де осы орайда айтқым келетіні, ешқашан жұмысы жемісті болып, ешқашан осы жұмысы тоқтамай жүре берсін, тек қана алға басып. Бұйырса бізде ол енді мысалы пенсияға шығып жатса, біз енді штаб орнына дайын болып барғандай. Тамаша. Бәрекелді, иә қыздар. Иә, жалпы болады, мысалы қай салада болмасын, иә, мысалы
өнерде болсын, спортта болсын, білімнің өзінде көп деген жарыстар бар ғой. Байқаулар, ең алдымен қатса, бір жыл, екі жыл, үш жыл ешқандай. Бірақ бұл уақыт бойы сіздер қоржынға тәжірибе жинайсыздар, тәжірибе жинайсыздар, бір уақытта бар, бірден жеңіп, жеңіс тұғырынан көрдіңіздер. Бәрекелді, оның барлығы да уақыт еншісінде. Әсел, сіздің жеңісіңіз қалай келді? Неше жасыңыз бар? Мен бала кезімнен қатысам, кішкентай кезімнен. Бірақ қанша жасқа барсам да, например, облысты алам, бірақ чемпионатқа барам, ұтылып қалам. Бұйырмады вообще. И осы жылы вот бағым жанып, шүкір, қазір чемпионаттан жүлделі болып қайтып жатырмын. Жақсы, тамаша. Сізге көптен көп, иә, рахмет, шынымен де қыздар. Шынымен де бір ерекше рухтанып отырмыз, иә, сіздерде келіп. Иә, сізде жаңа айтып өткенде, ең алдымен тәжірибе жинап-жинап ал, кейін сол тәжірибе өз жемісін берді, иә. Бәрекелді, көптен көп рахмет. Құрметті көрермендер, біздің арнамызда сәл ғана үзіліс, осы ретте естеріңізге сала кетейік. Біздің меймандарымызды танып біліп отырсаңыздар, хабарласыңыздар, тілектеріңізді білдіріп қойыңыздар. Ал бізде музыкалық сәлем, кейін сұхбатымызды жалғастыратын боламыз.
Өте құрметті көрермендер, студиямызға оралды. Осы ретте біздің ардамызға келген спортшы қыздарымызбен сұхбатымызды жалғастырамыз. Я қыздар, өздеріңіз жүлдегер болып жатырсыздар, я? Өздеріңіздің спортты жақсы көретіндеріңіз, айтқан сөздеріңізден, қимылдарыңыздан бәрі түсінікті болып тұр. Осы ретте жалпы әр нәрсеге бір жету үшін бір нәрсені құрбандық ету керек деп айтады ғой. Жалпы осы ретте сіздер бір қатал тәртіппен нәтижесінде осындай жетістікке жетіп жатырсыздар. Жалпы спортшы қыздардың таңы қалай атады? Былай бар ғой, біз үйреніп қалған, енді таңертең тұрып міндетті түрде жүгіру керек немесе. Сондай тәртіп бар ма жалпы? Негізі онда басында болатын, иә. Бірдемеге дайындалған кезде, бір чемпионаттың алдында өзіңді кәдімгі дайындайсың, кішкентайдан бастайсың, жай жүгіріп, анау-мынау, содан кейін тренировка, былай жай өмірде негізі. Ондай жоқ негізі. Өздерің сияқтымыз десе. Иә, или қазір біз уже көп дайындалып, кәдімгі уже андай жүре бергеннен ба? Иә, кәсіп болғаннан кейін қазасы олай қатты нетпейміз, а бұрын кезде я болды, мысалы, таңертең тұру, бәрін уақытымен жасау, уақытымен тамақ ішу, уақытымен тренировка, кәдімгі дисциплина не болады ғой, күні бойғы тәртібін. Қазір асылында емес негізі. Бірақ жарыс уақытында барынша. Бірақ жарыс, иә, жарыс уақытында барынша бір оны ұстау керек. Себебі ол өте қатты алдағы жарысқа өзінің несін тигізеді. Әсерін өте қатты тигізеді, иә. Жақсы, бәрекелді. Жалпы енді жаңа айтып өттіңіздер, енді сіздер сияқты нәзік жандылар көп деп. Енді жалпы сіздердің өздеріңізді басып келе жатқан жас буын қыздарға былай өздеріңізге өз тараптарыңыздан ақыл кеңестеріңізді айтып барынша қолдауға тырысатын боларсыздар, иә? Келе ма, неше жастан бастап келеді негізі? Иә, негізі неше? Үш. Қазір жоқ. Алты жастан ба? Жастарға не тиін, жоқ қойдым қазір. Қазір жоқ, да. Негізі алты жастан кішкентай қыздар келе береді көп. Келе ма? Иә, пока ана жарыстар болғанша олар жүре береді. Мысалы бір иә, жас аралығында жарыс болып қалса, оларды апарады. Егер дайын екенін көріп тұрса, мысалы бапкерлер, онда апара береді. Ал сіздер бапкерлеріңізге көмектесіп, өздеріңіз бір былайша айтқан кезде прием деп айтар ғой, үйретіп, ондай кездер бола ма? Иә, ауылға барған кезде мысалы барамыз, қараймыз. Иә, барып қарап, мысалы негізі көбінесе былай болады, ауылдан әкеледі ғой жарыстан балаларды қазір жарыстарға. Сол кезде барып өз қолдауымызды білдіріп, кәдімгідей бапкеріміздің жанында жүріп, солай істеп жүреміз қазір. Иә, осы ретте қолдау деп жатыр. Сол қандай бір мотивациялық сөздер, себебі дәл жарыстың, иә, көк боз кілемге шығайын деп тұрған қыздарға қандай бір мотивациялық сөздер айтасыздар? Қанаттандырады. Жамба. Қалайш? Ең бірінші сөз жамба деп айтамыз. Адам іштей жамба. Түрінен көрініп тұрады балалардың шошығанда, сонда жамба. Иәсін қой жамба ол мысалы қазір шығу берін, егер өзіне сенімді болып шықсаң, ол уже көрініп тұрады. Ана соперникін уже көріп тұрады, мынау өзіне сенімді, ол уже жана бастайды ғой. Сондықтан барынша андай түр бермей өзінше. Жоқ, сіздер шынымен де қыздар батылсыздар. Мен өзім де осы кілемде біріне қалып қашып кетіп жүрдім. Шешке қарап тұратын едіге. Негізі ең бірінші ол өз ішіңдегі күмәндікті, өзіне дейтін сенімсіздікті жою керек. Ең бірінші өзіңмен күресу керексің. Сосын барып өзіңнің қарсыласыңмен күресесің. Иә. Және де мысалы кілемге шыққан кезде бізде нелер судьялар болады ғой, мысалы бізді нететін, бағалайтын, мысалы әдісті санайтын, сапалайтын. Одан кейін және де бізге всегда бапкерлеріміз айтады, мысалы сол боз кілемге шыққан кезде сол судья ең бірінші дұшпаның сол болады деп. Ол қарап тұрады, мысалы сен қателесесең береді. Иә. Ең алдымен оған нетіп тұр деп. Ең бірінші дұшпаның сол болады, сосын одан кейін ана қарсыласың болып тұрады деп. Негізі ол іштей қалайды, андай психологический адамдың несі. Бірінші егер де психологический өзіңді түзеліп алсаң, өзіңе настрой ұстап, өзіңе сенімді болып, уверенно шықсаң, онда любой нені алып тастай аласың. Қарсыласты жеңе аласың. Жалпы қыздар үшін шыны керек, мен үшін жалпы қыздардың күресі деген сіздерді көргеніме былай таң қалып тұрмын, себебі біздің таныстарымның көбісі ондай қыздар нәзік жанды деп айтады ғой. Бірақ сіздерге жаңағы бір қараған кезде, келген кезде студияға ойладым, мына қыздар қазір көп сөйлей ме екен. Бірақ сұхбат барысында жақсы ашылып, жалпы өмірде осы көңілді жандар екенсіздер. Жалпы осы спорт, неге сіздер спортты таңдап кеттіңіздер? Неге басқа саланы таңдамадыңыз? Осы әдемі қыздар, қыздар бір нәзікті жасады деген сияқты. Өскен кезде не бойы жете келемін, бір ойларыңыз бар ма? Жоқ, мүмкін бағытты ауыстырайын ба деген. Негізі айтады ғой, жоқ, онсыз да әп әдемі сұлусыз. Жоқ, негізі рас. Мысалы тек қана мен, мысалы өз басым, егер өзімді туралы айтсам, мен мысалы тек қана күреспен емес, мен мысалы ән айтамын тойларда шығып, иә, билейміз мысалы. Мен әр нәрсені әр бағытта
қолыма ала аламын да любой нәрсені білмеймін неге өзім нақтақан бірақ рас жоқ дұрыс жас кезде іске дейді жас кезінде негізі шынымен де бар әр бағытты көріп алу керек меңгеріп алу керек жастық сонысымен қызық қой әр бағытта өзімді сынап көрдім да мына күрес ол басқасынан жоғарырақ тұрады ол уже как будто менің бүкіл өміріммен байланысты сияқты себебі кішкентай кезінен бастағаннан андар кішкене төмен қалып тұрады мысалы иногда то есть арасында қиындық болып тұрады мысалы сабақ пен тренировканың арасы жарыстар мысалы бізде қазір дейтін көп болғаннан кейін оқу мен жарыс осылай бірге болып оның екеуін бірге алып қатар алып жүру ол өте мысалы қиын болып кетеді бірақ конечно не андай нетіп жүресің апайларға барып апаймен жарысқа барып келін қоя салыңызшы деп илейдісол айтып тұрмын жинаған кәдімгі барып айтасың мысалы жай қазір барып өзіне міне мен студияға бардым дегеннің өзінде уже бір үлкен не сияқты кәдімгі жетістік иә шынымен де қыздар сіздерге қарап шынымен де тамсанып отырмын нәзік жан бола тұра біздің де облысымызға қандай үлкен дәрежеге иә жеткізіп көтеріп отырсыздар мысалы сіздің жаңа айттыңыз өздеріңіздің қанат аға иә бапкерлеріңіз де сіздердің әр жеңістеріңізге қуанып отыратын болар үйде отырып әрине ол үлкен жетістік енді ол кісі тәрбиелеген балалар осындай жақсы жетістіктерге жетіп жүргені ол кісі үшін бір үлкен мәртебе ғой сондықтан әрдайым тұғырларыңыз биікте болсын тек қана биік шыңдарды бағындыра беріңіздер жалпы осы биылғы жыл енді жылда соңына жетіп келеді сіздер үшін жемісті болыпты жақсы қорытындылайсыздар иә жалпы қаншалықты мысалы айтқан кезде мен енді білуімше осы спортшылар көптеп мысалы иә мысалы қазақстанның түкпір-түкпірін аралап келген боларсыздар иә бүгінгі таңда бір шаршап қалмайсыздар ғой мысалы жақсы мысалы иә желтоқсан айында мысалы алматыға жаңа айтқандай мысалы көкшетауға барлық дерлік қаңтарда мысалы астанада бір чемпионат тұр дегенде ара қашықтықтар қанша болады шамамен жарыстардың негізі әртүрлі мысалы осы жыл басталған кезде біз шымкент қаласынан бастадық ол ақпан айында болды одан кейін шымкенттен келе сала екі жұмадан кейін бізде астана нұр сұлтан қаласында әйелдер арасында белбеу күресінен соған бардық одан кейін сәуірде неге бар қайда бардық алматыда болдық онда бірақ не болды оқу жаттығу жиыны болды иә бір екі жұмадай сонда болдық та ол оқу жиынынан барып талдықорғанға бардық талдықорғаннан олар қырғызстанға кетті да біз қостанайға кеттік мысалы арасы көп десек бір үш бір ай көп десек сол әр айда бір жарыс болды иә сосын одан кейін қостанайдан келіп ақтөбеге бардық ақтөбеден кейін келіп мен түркістанға бардым сосын қайтадан алматыға оқу уже демалысқа бардық біз осы барлық нені нетіп қалай еді бүкіл жарыстарды бітіріп бізді бір демалысқа жіберді осы павлодар облысының атынан иә бәрекелді жалпы негізі былайша айтқан кезде спортшылар әсіресе жалпы сіздердің қалай мысалы әр жеңіс қатысатын жарыстарыңыздың алдында мысалы дайындық болады сонда сіздер төзімділікке шыдамдылыққа иә ұқыптылыққа тәрбиелейді жалпы спортшыларды өзіміз байқап отырсақ жаңа айтып өткендей жоспарларыңыз өте тығыз күнтізбелік жоспарларыңыз сонымен қатар енді өздеріңіз жеке өмірлеріңізде бар иә сабақ бар дегендей барлығына үлгеріп жатасыздар сондықтан жалпы спортшылардан көп үлгі өнеге алуға болады деп сенеміз иә осы ретте жалпы айтады ғой қазақтан шыққан қыз батырлар жеткілікті иә оның былай жалпы қазақ халқына танымал әлия молдағұлова мәніш мәметованың ізін жалғастырушы қазіргі буын осы сіздерсіздер иә бүгінгі күннің батырлары деп айтады ғой павлодар облысының намысын бүкіл қазақстанға сонымен қатар өздеріңіз тіпті қазақстанның намысын әлемге танытып жүрген жандарсыздар сіздерге сәттілік тілейміз осындай бір жемісті күндеріңіз көп болсын ең бастысы алға қойған мақсаттарыңыз орындалуына тілектеспіз осы ретте біздің барша көрерменге бір таңғы тілектен жолдасаңыздар сәлем жолдасаңыздар болады әсел сізден бастайық таңғы тілек айтсаңыз болады немесе сәлем жолдасаңыз шарбақты ауданындағы ата аналарыңызға жарайды біз қалай еді айта салайық бір ауыздан аратқан таңдарыңыз иә аратқан таңдарыңыз сәтті болсын ары қарай осылай жүре беріңіз 2022 өз аяғына келе жатыр жаңа жылда жаңа жеміспен жаңа жеңіспен жаңа немен бастайық жаңа жақсы немен жақсы көптен көп рахмет қыздар сіздерге рахмет шынымен де біз енді
осы біздің таң хабарымыздың бір жақсы әсері, біз үшін осы таңда осы сіздер сияқты позитивті, сондай жетістікке жеткен жандар келеді біздің арнамызға. Сол кісілерден жақсы энергия, жақсы эмоция, біз де күні бойы солай күшті болып жүреміз, шыны керек. Сіздерге алғысымызды білдіреміз. Алтындай уақыттарыңызды бөліп, студиямызға арнайы келіп, сұхбат бергендеріңізге мысалы, бар иә, сіздер сияқты енді ғана баспалдағын бастап келе жатқан жас буын, спортшы, күрескер қыздар, бірақ десе де бір қорқыныш болады, бір қобалжу болады. Сол жандар үшін де бір үлкен мотивация болды деген сенімдеміз. Ал енді сіздерде қазір енді нағыз қызықты, қызған уақыт болып жатыр, сессия білуімше, иә, барлығын өздеріңіз ойдағыдай тапсырып, иә. Еске тапсырып, иә, апайларымыз артынан жүгіреді, жүз қойып беріңізші деп. Иә, түсінеміз, барлығымыз да студент болдық, сондықтан барлығын ойдағыдай тапсырып, жаңа жылды қарсы алып, тамаша көңіл күймен, алдағы жыл, қоян жылы сіздерге жаңа табыстар әкелсін, жаңа белестер әкелсін, ойдағы жоспарларыңыздың барлығының жүзеге асуына шын жүректен тілектеспіз. Көп рахмет сіздерге. Я құрметті көрермен, біздің бағдарламаға берген уақытта өз мәресіне таяп қалды. Сіздермен бір жарым сағат көлемінде бірге болған Мөлдір Сағидолла және мен Үмітжан Кенжетайқызы. Жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы сіздерге танымдық ақпарат пен әсем әуен көңіл күй сыйлауға үнемі дайын. Бізде бүгінге осы. Қош, сау болыңыздар. Я құрметті көрермендер, осы ретте естеріңізге сала кетейік. Бүгін біздің арнамызға Шарбақтаудан өнерпаздары мен осылай талантты, рухты спортшы қыздары қонақта болды. Егер де бүгінгі тікелей эфирді көре алмасаңыздар, YouTube желісінде сіздердің құрметтеріңізге ұсынылады. Бізбен бірге болыңыздар. Ертеңге дейін қоштасамыз. Сәлем, жақсы күнге жолығайық. Shut up!